Әлфәбе ауданында қаласты Забадам шағын ауданында таңмен таласа тазалық жұмыстары басталған. Себебі Таза Қазақстан акциясы аясында қаланың тазалығын арттыру негізгі мақсат. Осыған байланысты Бекзат Саттарханов көшесін бетке алған тазалық қызметкерлері жол жиегін толық тазартатын болады. Таза Қазақстан акциясының ерекшелігі қала тазалығына жауапты орындардан бөлек, назардан тысқап кететін орындарда тазалық жұмыстарын жүргізу, жай тазалық емес күрделі тазалау. Мәселен, осы көшенің тұрғыны Нәжіп Нәбиев бұған дейін коммуналшылар көзге көрінетін қоқыстар жинайтынын айтады. Ал мұндай тазалық шарасын бірінші рет көріп, ризашылығын білдірді. Осы соны айту керек, айтамыз итакта. Енді тазалық болғанда енді мына балдар ғой енді, не десең. Жас балдар, оларға көрмейсің, байқамайсың, тастап кете береді, жеген қолында қағазы, анандай тастамасын енді. Әл-Фараби ауданындағы Бекзат Саттарханов көшесінің бойын тазалау үшін 15 арнайы техника және 195-тен астам адам жұмылдырылды. Қалың жұмыс тобы аудандағы маңызды жолдың жиегін бас аяғына дейін жинап шықты. Жол бойындағы қураған ағаштар кесіліп, асфальттегі артық лай топырақ, жолдың жиегіндегі қоқыс пен қураған жапырақ толық дерлік тазаланды. 10 жылдан бері қала тазалығында қызмет етіп жүрген қызметкер осы акцияның арты мәдениетке жалғассын екен дейді. Жолдың бойында болғанда осы бордюр, тротуар, жолдың жиегі ғой сол, бар деп бұлар. Тазартасыздар? Иә, соны тазартамыз. Бұл жарттарға әсіресе мусорларын урнаға тастасын дейміз. Арнайы урналар бар, соның ішіне тастаса болды. Әл-Фараби ауданындағы тазалық жұмыстарының екінші кезеңі Самал 3 шағын ауданында жалғасты. Мұнда белсенді тіршілікті жүргізіп жатқан тұрғындар тазалық шарасын байқап, бірдестен көмек қолын созған. Тұрақты жүргізіліп жатқан тазалыққа жергілікті тұрғындар бейімделіп қалғандарын айтады. Бұл акция қала халқының экологиялық мәдениетін қалыптастырғанша жалғасса екен. Себебі біз тазалық жасасақ, еліміз таза болады дейді қала тұрғыны. Жалпы осындай тазалық шараларына бүгінгі таңда апта сайын шығып тұрамыз. Халықтың бәрі өзі үйренген, бейімделген, барлық нәрсе тазалықтан басталады. Мына тазалық денсаулық кепіл дейміз. Біз таза болатын болсақ, халқымыз таза болады, еліміз таза болады, Қазақстанымыз таза болады. Таза Қазақстан үшін әрекет қылайық. Жыл басында басталған акция Шымкентте жыл аяғына дейін жүйелі жалғаспақ. Бұл күні шаһардың 5 ауданында тазалық шарасы жүзеге асты. Экологиялық акцияны тұрақты жүргізуге ықпал етіп отырған жергілікті әкімдіктегілер қала тұрғындарының экологиялық мәдениетін қалыптастыруды көздеп отыр. Оған қоса қаланың тазалығы да сәт сайын жақсарып келеді. Әділет Әнуар, Мирас Ашенов, Александр Карпивкин, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.